Ақтөбе орман шаруашылығында техника тапшы. Жасыл желек пен жануарлар дүниесін қорғау мекемесінің мобильді топтарына көлік қажет. Сонымен қатар жер жыртатын суға жеткіліксіз. Қазір өңірде күзгі көшет егу науқанына дайындық басталды. Дегенмен мамандар ескі техникамен амалдауға мәжбүр. Ақтөбе орман шаруашылығы биыл 1500 гектар даланы жасыл желекпен көмкеруді жоспарлаған. Қазір Бұтақ өзенінің маңында 84 гектар жер дайындалып жатыр. Тың жерді бірнеше рет жыртуға жет. Сонда тоң түсер алдында егілетін жас көшеттер тез жерсініп, күн жылынған сәтте бой көтереді. Қараға шегіледі, сосын мына 12-та 24 боп жыртып жатырмыз ғой. Оның 12-сі өрт қауіпсіздігіне техникалар жүру үшін қалдырылып жатыр. А қалған 24 метріне 6 қатар егеміз, оның 2 жақ қапталы бұталар, 4 қатары қарағаш. Облыс орталығының айналасына жасыл белдеу жасақтау мақсатында биыл 2 миллион 800 мың түп ағаш егу қажет. Бірақ бұл жоспарды жүзеге асыруға техника тапшылығы қолбайлау болуы мүмкін. 4 сөндіру машинасы болу керек, патрульдік 14 машина болу керек мекемеде. Қазіртанда 3 неуіміз бар, ОАЗ бар, патрульдік машина арналған. Енді соқаға жаңа дискі құралдарына келсек, 8 соқа, баранал дискі 10 шақты керек. Жалпы биыл өңірдегі орман шаруашылықтарына 4 өрт сөндірумен 3 патрульдік көлік, 3 су сорғы станциясы және 2 мотопомпа алынған. Техникалар сұранысқа сай үлестірілмек. Бұдан бөлек 18 трактор, 29 шағын патрульдік кешенді лизинг арқылы сатып алу мәселесі қарастырылып жатыр. Ал орманшыларға қажетті көшеттерді жергілікті тұқым бақ өсіреді. Бір жылдықты бар, 2 жылдықтар бар. Соны өзінің стандартқа сәйкес соны біз егеміз. Өйткені ол етін шығымына да көп көмегі болады. Осы күзде құдай бұйыртса дейді 1,5 миллион түп ағаш шығару деп жоспарлануда. Ауданы 32 гектар болатын тұқымбақта қарағаш пен үйеңкі, шырша мен қарағайлардың 12 түрі егілген. Бәрі де жергілікті ауа райына төзімді әрі топыраққа жерсінген. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе 24 KZ.